Бастаймыз ба? Бастайық. Ассалаумағалейкум құрметті бокс сүйер қауым және қолғап YouTube каналының көрермендері. Білем, шыны керек, шығарылымдар шықпай кетті, YouTube-қа қол тимей кетті. Ол үшін айып етпессіздер, өмірде неше түрлі өзгерістер болып жатыр. Бірақ бізде бүгін жаңа формат бокс жаңалықтары деп аталатын болады. Яғни бұнда біз келе жатқан жекпе-жектерді, болмаса өтіп кеткен жекпе-жектерді, болмай жатса бокс әлемдегі қызықты оқиғаларды айтатын боламыз. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар, біз бастайық. Енді шыны керек, мойындау керек. Геннадий Головкиннің триологиясынан кейін кішкене есімізді жиып, етек жеңімізді қымтап, бұл әлемге деген позитивті көзқарасымызды қалыптастырып, біз деген басқа жаңалықтарға, бокс жаңалықтарына көшейік. Мен барлығын бұл жерге тізіп жазып қойдым кәдімгідей. Ең бірінші жаңалық әрине Жәнібек Әлімханұлы 12 қарашада Лас-Вегаста өзінің су жаңа белбеуін бірінші рет қорғайын деп жатыр. Бұның қарсыласы Дензела Бентли. 27 жастағы британдық боксшы кәсіби бокста 17 жекпе-жек өткізіп, оның біреуінде жеңіліп, біреуінде тең түскен. Ең қызығы 17 жекпе-жектің 14-ін уақытынан бұрын аяқтаған екен. Беу шіркін айды. Бұл деген Жәнібекке нағыз бір жақсы қарсылас болайын деп тұр ғой. Ол жекпе-жек 12 қарашада Лас-Вегаста өтетін болады. Бұл жекпе-жекті әрине ESPN көрсететін болады. Бұл жекпе-жектің андеркарты әлі белгісіз. Енді келесі жаңалыққа көшейік. Данияр Елесінов пен Тарас Шелестюк енді әлеуметтік желіде біраз қырғын салды. Бір-бірін жекпе-жекке шақырып, Тарас Шелестюк Қазақстанға келем, Қазақстанда бокс фанаттарым өте көп, соларға нағыз жекпе-жек, нағыз бокс стилін көрсетем деп, ол да қырғын салды. Енді Данияр Елеусіновтың менеджері Зия Алиев бұл жекпе-жек нақты ресми түрде бекітілмеген, яғни контракт жоқ, сондықтан да жекпе-жек өте ме, өтпей ме, ол да белгісіз. Негізі менің ойымша дәуде болса өтпейді осы. Білмеймін, себебі әлеуметтік желіде кім не демейді. Сондықтан да бұл жекпе-жектің өту ықтималдылығы енді өте аз деп ойлаймыз. Енді келесі жаңалыққа көшейік. Айдос Ербосынұлы 5 қарашада WBI регуляр белбеуін кубалық Давид Моррелден тартып алмақшы. Ол жекпе-жек ақш-та Миннеаполисте өтеді. Естеріңізге сала кетейік, Айдос ең соңғы рет 2021 жылы қыркүйекте соңғы жекпе-жегін өткізген болатын. Енді көреміз, Айдостың шабысы жаман емес. Инстаграмда көрсек әйтеуір жайлаудан жайлау, тренировкадан тренировка болып отыр. Сондықтан да барынша бабында деп ойлаймыз. Негізі WBI регуляр белбеуі өте жақсы белбеу. Яғни ол Айдосты келесі кезеңге өткізіп, жақсы бір серпін береді деп ойлаймыз. Боксеректің өзі бұл жекпе-жекке 4 жұлдыз беріп отыр. 4 жұлдыз деген өте жаман емес негізі. Енді келесі кезекте менің ең сүйікті боксшыларының бірі Бекзат Нұрдәулетов Абу-Дабиге барып, Дмитрий Биволдың оқу-жаттығу жиынына қатысып, спаррингтер өткізіп қайтты. О, шіркін-ай. Мен бұл видеоларды көру арманым ғой негізі. Дмитрий Бивол мен Бекзат Нұрдәулетов. Естеріңізге сала кетейік, Дмитрий Бивол 5 қарашада Хильберто Рамиреске қарсы өзінің белбеуін қорғайтын болады. Ал Бекзат болса 1 қазан күні Люблинде грузиялық Яго Кезирияға қарсы шығып, төрешілердің шешімімен жеңіске жеткен. Және бұл кеште Мейірім Нұрсұлтанов пен Бекман Сойлыбаев та өнер көрсеткен еді. Поединок выигрыва Бекзат Нұрдәулетов.
Және ең соңғы жаңалыққа көшейік. WBI ұйымы Геннадий Головкинге Исландия Лараны міндеттеп қойған болатын. Яғни 20 қыркүйек пен 23 қазан аралығында бір айдың ішінде Геннадий Головкин нақты шешім қабылдау керек. Өзінің белбеуін қалдыра ма, қорғай ма, болмаса Исландия Лараға сыйлай ма. Сіздермен болған мен Қайрат Сейтқазин. Бұл бокс жаңалықтары. Сіздер болса YouTube каналыма жазылып, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Енді келесі бокс жаңалықтарын 2-3 күннен кейін саламыз деген үлкен үміттеміз. Барлықтарыңызға рахмет. Жеңісті күндерде бірге жолығайық.